Коронавирус қытымыр қыс келгенде қайта қыспақ қалды. Батыс Қазақстан облысы коронавирус инфекциясының таралуы бойынша сары аймаққа енді. Өткен аптамен салыстырғанда індет ілмегіне іліккендер саны артып, аурушаңдық деңгейі 74%-ға көбейген. Жыл басталғалы өңірде вирус жұқтырудың 179 дерегі анықталды. Індет ілмегіне іліккендердің басым бөлігі облыс орталығында тіркелген. Бәйтерек пен Бөрлі аудандарында да жағдай алаңдатарлық. Сондықтан сақтық шаралары күшейтіліп, вируспен күрес жалғасуда. Облысымызда 504 инфекциялық төсек бар. Қазіргі күні инфекциялық ауруханада 25 ауру жатыр. 6 ауру жаңағы реанимацияда жатқызылды. Барлық аудандар болсын, Орал қаласындағы 111 мобильдік группа қазір денсаулық сақтау базасындағы мобильдік группалар жұмыс жасап жатыр. Барлық поликлиникада қазір фильтр жұмыс істеп жатыр. Сондықтан барлық егер ауру келген адамдар болатын болса, поликлиникаға жүгініп немесе үйден шықпай мобильдік топты шақыртуға жаңағы жұмыс ақылы. Желтоқсан айы түрлі мейрамдарға толы болды. Демалыс күндері өткен жаппай мерекелік жиындар ел ішінде вирусының қайта таралуына әкеп соқты. Мамандардың мәліметіне сенсек, соңғы тәулік ішінде облыстың 24 тұрғыны вирус жұқтырған. Сондықтан бірқатар шектеу шаралары қолға алынған. Мемлекеттік бас санитарлық дәрігердің және қаулысына сәйкес жаңағы жасыл статуспен кіргізеді. Мысалы, үлкен-үлкен ойын сауық орталықтары, сонымен қатар біздің облысымызда, тек біздің облысымызда мына жедел штабтың шешімімен сондаймыз ғой, жаңағы соған кіруге тек жасыл статуспен жіберіледі. Сондықтан осындай карантиндік шаралар бар. Сондықтан егер де 5 күн ішінде бізді жаңа айттық қой, жасыл сары аймақта болатын болсақ, әрине әлі де жаңағы карантин күшейту жұмыстары жалғасуы мүмкін. Індеттің алдын алуға бағытталған мониторингтік топтардың да жұмысы күшейтілді. Әзірге аймақта омикрон штамының таралу ықтималдылығы жоқ, деді Мұхамғали Арыспаев. Гүлсара Мұрат, Алтынбек Тынышқалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.